Я менімде балалығым әлі таусылған жоқ. Бала мен бала болып ойнап жүрмін. Бұл балалар жылы ғой елімізде, бірақ балаларға ойнайтын жағдай жасалған ба? Мұндай балалар алаңқайы әрбір Нұр-Сұлтан қаласында көп қабатты үйдің жанында бар ма? Міне, бүгін біз елордамыздағы балаларға жасалған жағдайды көп қабатты үйлердің маңының абаттандыруын тексеретін боламыз. Бұл тексерлік бағдарламасы мен Ақбөпе Тәңірберген. Балғын маған біраз үйдің мәселелерін айтып берді. Қазір Керей Жәнібек 9 мекен жайында жүрмін. Бұл жердегі балалар алаңқайы пайдалануға берілгеннен бері жөнделмеген екен. Несін жөндеу керек саған? Площадканы. Площадканы? Несін ұнамайды? Жақсы ғой площадкаларын. Дирка. Дирка дейсің бе? Тағы несін ұнамайды саған? Маған ана үйлерді жөндеу керек кісілерін. Полиполяда газон асыру керек. Сол жерде балалар жүгіріп кеткен кезде аяқ қайыруы мүмкін, сол дыркан басып. Иә, балаларға микрофон тақап, сендерге не керек деп сұрағанда, балмұздақ керек, шоколад керек деп айтушы еді. Бұл ауланың балалары үйімізді жөндеп беру керек. Мынау тетіктерді бітеу керек, әдемі әткеншектер керек деп айтады. Шынымен де өзінің ауласының келешегіне алаңдайтын осындай ақылды балақайлар бар екен бұл жерде. Ауласын гүлдендіріп беру үшін тұрғындар қайда хабарласу керек? Бізде мысалы халық атына деген жобамыз бар. Соған әрбір тұрғын өзін идеясын, өзін ауланын абаттандыру ұсынысын жібереді. Сөйтіп біз қарастырып, қай жерде ең біріншіден керек, қай ауланды абаттандыру мүмкіндік жасау керек, сонымен біз жұмыс істейміз. Биыл ұсыныстар қабылдамайсыздар, өйткені биылғы бюджет жөнделетін аула бәрі бекітіліп қойған. Иә, бекітілген жұмыс жүргізіліп жатыр. Биылғы ұсыныстар келесі жылға қарай. Келесі жылға, да. Енді келесі жылғы өзіңіз тұрғындар бізге өзіңіз идеяларын, жобаларын, ауландарын қандай абаттандыру бізге жібере алады. Біздің центр урбанистики орталығымыз осын анализ жасаймыз, қандай ауландарды абаттандыру біріншіден керек, сөйтіп халықпен бірлесіп жасаймыз бәріміз. Үйді пайдалануға берген кезде ауласын қоса береді. Ол аула қанша жылдан кейін ескереді, қанша жылдан кейін модернизацияны талап етеді. Негізі әр аула соғылған компанияға байланысты, қалай соғылған. Негізі біз 3 жылдан кейін ол аулаға кіруімізге рұқсат етіледі. Бірақ тұрғындардың өздері сұрамай барып жөндеп бермейсіздер? Жоқ, неге? Біз мониторинг жасаймыз аула аудан бойынша. Мониторинг жасаймыз. Егер мысалы аулаға керек болса, ол басынан соғылған ойын алаңдары мысалы 3 жылда өзінің нашар несіне келсе, біз 3 жылдан кейін өзіміз кірісіп жалпы қалпына келтіре береміз. Бізде Нұр-Сұлтан қаласында 10 жылдап, 15 жылдап әлі жөнделмеген аулалар бар екен. Бізде Сарыарқа ауданы бойынша 7-8 жылда біз қайтадан кірісуге тырысамыз. Себебі бізде мысалы Сарыарқа ауданы бойынша 587 аула бар. 587 ауланың қаншасы жөндеуді талап етеді? Осы жылы біз 100 ауланы қалпына қайта жөндеуге кірісіп жатырмыз. Оның ішінде 40 ауланы біз қалпына келтіреміз, ал 60 ауланы толықтай жаңартамыз. Қалалық әкімдіктің алдын әдемі қып қойыпсыздар? Иә, биыл мысалы ең басты ауланды абаттандырдық. Мында өзіңіз көріп жүрсіз. Жаңа фонтандар қойғызылды. Тарихта фонтандар болды, тарихта болған фонтандардың тағдырын қайталап, бұзылып қалып, қайтадан алып тастау деген жоқ. Жоқ, әрине. Өзіңіз көріңіз, қанша адам бүгін жұмыстан кейін келіп жатыр, демалады, балалар өте көп ойнайды. Жер үйдегі жан жақта балалардың бәрі осында келеді. Жан жақта басқа да осында ойнайтын жер салынса дұрыс болар еді. Себебі мына жерде көп, бізде өзімізде балашаға көп, өзімізге де жетпейді. Мында келеді, отырады түнгісін.
мусорлар тастайды, мына жердің бәрі шемішкелерін тастап, бутылкаларын тастап кетеді. Қазір біз Юго-Восток шағын ауданындамыз. Мына көп қабатты үйдің салынғанына бір жыл енді болады. Жан жақтағы жер үйдегі орналасқан балалардың барлығы осы аулаға келіп ойнауға мәжбүр. Себебі бұл шағын ауданда не саябақ жоқ, не балалар ойнайтын алаңқай жоқ. Өткенде даже мындай ситуация болды ана жерде. Есіктерді біз жаптық қой. Все равно балалар кіреді. Мен баламен кіріп келе жатсам, бөтен қыз есіктің алдында кіре алмай тұр екен. Сосын мен айттым, қайда барасың, сен мұнда тұрмайсың, неге мұнда келіп жатсың деп. Шаруам болмасын, мен келем басқа қайда барам, мен прогулка жасайм деп, мен баламен итеріп тұрып кіреді. Юго-Восток жалпы тұрғын алабы бойынша үш жоба бар. Қордай Қошқарбаева көшесінің қиылысында жаңа қоғамдық кеңістік болады. Ол жерде балаларға арналған ойын сауық ортасы болады, спорттық зоналар болады, және де рекреациялық зоналар, демалуға арналған. Содан бөлек сол жерде футбол және баскетбол ойнауға арналған арнайы алаңдар қойылады. Мына үйлер Астана жастар бағдарламасымен осыдан екі ай бұрын берілген, бірақ әлі ол жастардың балалары ойнайтын, балалар алаңқайы салынбаған, айналадағы инфрақұрылым ретке келтірілмеген. Автобустың өзі мына жерде редко жүреді. Вот қазір мен, например, екі остановка жаяу жүріп, сонда автобусқа мінем. Самое главное, бізде проблема қазір осы жол болып тұр ғой. Осыны істеп берсе, хотя бы соның өзіне рахмет дейміз. Президент 2022 жылды қандай жыл деп айтты? Білмеймін. Балалар жыл деп айтты. Асел, қалай ойлайсың? Балалар жылында балалар қалай өмір сүру керек? Балалар сияқты. Қай жерде ойнағың келеді? Полада. Мынандай жерде ойнауға бола ма? Жоқ. Неге? Өткен құлап жараланауға болады. Жараланып қалуға бола ма? Сен оны бәрін қайдан білесің? Құлағансың ғой, иә? Иә. Парковканың орнына балалар серуендейтін качелялар болса деп ойлаймын. А, мынау көлік тұрағы. Осы орнына качеля қойса деп ойлаймын. Бізге үйдің алдына 56 мен 56 аның және басқа адамдардың алдына ойнайтын жер керек. Не болсын ол ойнайтын жердің ішінде? Кішкентай балдар қашып кетпеуге ана жерге забор және мына жерге сетка қойып қоюға айтып отырмыз. Әйтпесе бауырларым қашып кетеді, қуып шаршадың ба? Сол іздейміз. Қайда кетеді? Ана аяқтарға барады, ана көшелерге кетіп қалады. Көп балалар бар и молодежьбен алдық. Біз 56-56. Бізден кейін 4 том тағы балалар келді, молодежь келді. Получается, әр үйде минимум 2 баладан. И площадка жетпейді. Әр домда желательно өзінің площадкасы болған дұрыс. Үйді салғанда жанындағы балалар алаңқаймен, дұрыстап, инфрақұрылыммен тапсыру керек қой? Иә, но біз енді программамен алдық қой. Бізге главное кіру болды. Арендалық тұрғын үй жастарға арналып салынған. Әрине, жастар үшін өте бір үлкен қолдау әкімдік тарапынан. Себебі Нұр Сұлтан қаласында баспана жалдап тұру, бір бөлмелі пәтердің құнының өзі айына 150 мың теңге. Олар 10 мыңнан асар аспас ақша төлеп, сол жерде тұрып жатыр, иә? Бірақ жас отбасылардың балалары үйдің жанына балалар ойнайтын алаңқай салынса деп жатыр. Жақын тұрған 4 үйдің бойында қоғамдық кеңістіктер пайда болды. Қалған 6 үй осы жылы тапсырылған болғасын. Ол жерде абаттандыру жұмыстары кезекпен жүреді. Жалпы қазір жүріп жатыр. Жалпы осы маусымда аяқтайды деген бір жоспар бар. Мысалы, ескі жерлерде, ескі тұрғын үйлердің алаңдарын абаттандырған. Өте көп сондай халықтан ризашылық алдық біз. Ризашылық алмай реніш білдіріп жатқандар да бар шығар. Мүмкін. Әрине бар. Олар бізге хабарласады, айтады, мысалы, неге біздің ауылымыз абаттандырмайсыз. Бірақ бізде енді қаражатқа қарап, жобамен ретпен және асырамыз бәрін. Дәл қазір біз Күмісбеков 9 мекен жайының ауласындамыз. Бағжан, бұл жер 2017 жылы жапшақсы балалар алаңқай болды. Қайтадан жаңартып жатсыздар ма? Қайтадан қалпына келтіріп, және де бұл ауланы біз үлкейтіп жатырмыз, кенейтіп шағын қоғам нысандарын қосып жатырмыз, және де спорттық алан қосылады. Біз мұнда тек ойын алаңын жаңартқанбыз 2017 жылы. Мұнда тротуар, және де жаяу жүргіншілер жүретін жер, және де жолдарымыз өте нашар болған. Біз соны қазір жаңартудамыз. Әкімдіктің алдын гүлдендіріп қойыпсыздар, тамаша.
басқа аулалардың алаңдары қалай гүлдендіріліп жатыр? Негізі бізде мастер план жобамыз бар. Соның басты мақсаты қала біріншіден ыңғайлы және жайлы болу керек. Сол үшін біз әрбір аудандарда абаттандыру жұмыстарын жүргіземіз. Мысалы, биыл біз 224 алаңды абаттандырамыз және қала бойынша және 24 осы қоғамдық кеңістікті абаттандырамыз.